саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Так, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қазір. Иә, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы. Естілемін ба сізге? Иә, естіліп тұрсыз. Иә. Саламатсыздар ма? Бүгін Тілдес көпірі атты жобамыздың келесі қонағы Владислав Тен мырза. Тағы да бір минут Шақырғаныңызға рахмет. Иә. Қадірменді көрермен, сәлеметсіздер ма? Сіздің сұрақтарыңызға дайынмын. Жақсы, қазір бір минут тағы да күте тұрайық, тағы да адамдар жиналсын. Саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің қонағымыз Владислав Тен мырза. Олай болса бастай берейік. Владислав мырза Lingua Ten атты білім орталығының директорысыз, полиглотсыз, негізгі мамандығыңыз дәрігер екен, және де Өзбекстан елінің тумасысыз. Өзіңізді толық таныстырып кетсеңіз. Мен аты жөнім Владислав Тен, ұлтым қазақ емес, кәріспін. Өзбекстаннан келгеннен Нұр-Сұлтан қаласына, сол кездегі Астана қаласына 10 жылдай болды. Кезінде мен қазақ тілін үйренейін деп едім. Мен дәрігер ретінде жұмыс істейін деп едім Қазақстанда да. Негізі мен бірінші 3 жыл бойы дәрігер болып жұмыс істегенмін. Сол кезде қазақша сөйлегім келеді, қазақша үйренгім келеді деген ойым бар еді. Бірақ содан кейін 7 жыл болды, мен үйрене алмағанмын қазақ тілін. Себебі қазақ тілі ортада жоқ болды, мен үшін қажеттілік те болмады негізі. Бірақ 2017 жылы тіл орталығын аштым. Ағылшын тілін үйрететін орталығын аштым негізі. Бірақ қазақ тілін қосқым келген еді. Содан кейін қазақ тілінде енді үйренуге тереңірек үйренуге кірісемін деп шештім. Біріншіде қазақ тілінде үйренгенмін. Бастапқы мақсатым қазақ тілін үйретейін деген мақсатым еді. Қазақ тілін үйрендіңіз, иә? Мен қазақ тілін арнайы оны үйрету үшін үйрендім. Жақсы. Шет тілі ретінде. Өте керемет. Ал енді өзіңіз Өзбекстанда енді туып өстіңіз, мектеп содан оқыдыңыз, университетте де содан тамамдадыңыз. Онда өзбек тілін білесіз бе, әлде тек қана орыс тілінде ғана сөйлестіңіз ба? Негізі мен қазақстандықтар қалай ойлайды, Өзбекстанда бәрі өзбекше сөйлейді деп ойлайды. Өзбектер туралы, өзбекстандықтар туралы. Бірақ солай, негізі солай. Бірақ үлкен қалаларда солай емес, олай емес. Мен Ташкент тумасы болып, жасым 25-ке дейін өзбекше бір сөзде білмегенмін. Негізі қажеттілікте болмаған негізі. Себебі орыс тілі Ташкентте мен туып өстім. Негізі Ташкентте кеңес кезіндегі Мәскеуден, Санкт-Петербургден кейін үшінші ең үлкен қала болған соң, орыс тілі өте қатты қалыптасқан Ташкент қаласында да. Бірақ өзбектер негізі олар, өзбектер көбінесе өзбек тілін жақсы біледі, ана тілін жақсы біледі. Қазақтарға қарағанда, себебі
білесіз ғой. Қазақ тілі мәселесі ол не? Негізі қазақ тілі мәселесі кей қазақтардың оны білмеуінде жатыр. Өзге ұлттар қазақ тілін білмейді деген мәселе емес. Кей қазақтардың қазақ тілін білмеуінде тек қана. Ал өзбектер бәрі біледі өзбек тілін. Сондан Өзбекстанда ешқандай тіл мәселесі жоқ. Бірақ өзге ұлттарға олар талап етпейді. Өзбекше сөйлеңдер деп. Себебі өздері біледі болды. Өзге ұлттар білсін, білмесін, оларға бәрібір негізінде. Бірақ өзбек тілінің мәртебесі уже қалай көтеріліп келіп, уақыт өте келе. Өзге ұлттардың да өзбек тіліне деген қызығушылығын дамыта бастайды. Сондықтан мен де дәрігер болып жұмыс істеген кезде науқастарымның көбі өзбек болды. Сондықтан олармен тек қана өзбекше сөйлеуім керек болды. Сөйлеуге тура келді. Бірақ мен өзбек тілін білмеген соң, енді өзбек тілінде, біріншіден ағылшын тілін үйреніп алған кейін, мен ойландым. Мен ағылшын тілін үйреніп алдым. Бірақ не үшін қасымдағы өзбектер өте көп? Олар сөйлейтін тілінде неге мен сөйлемеймін? Неге сөйлей алмаймын? Деп ойланып, содан кейін өзбек тілін үйреніп бастадым. Бір жыл ішінде өзбек тілін үйреніп алдым. Ал содан кейін қарастым. Сонда сіз алғаш еңбек жолыңызды бастаған кезден бастап қана үйрендіңіз, өзбек тілін? Оған сіз мүлдем білмейтінсіз. Білмегенмін. Себебі маған менің дәрігерлігім маған өте күшті рөлін ойнаған шығар. Себебі мен ми функциясын өте жақсы білем, физиологиясын. Тілге деген ми қандай функциясын ойнайтынын өте жақсы білем. Мен бұрын тап-таза орыс тілді адам болған соң, ешқандай бір шет тілін білмегенмін, бірақ оларды қалай үйрену керек екенін өте жақсы білгенмін. Сондықтан осындай жолдарды пайдаланып, тілдерді тез үйрене алатын күшке кірдім. Қазіргі таңда сіз қанша тілді меңгергенсіз? Негізі орталығымда мен 5 тілді өтіп жүрмін. Оның ішінде өзбек тілі де бар, ағылшын тілі, кәріс тілі, орыс тілі, енді шет тілі ретінде. Себебі орыс тілін білмейтін қазақстандықтарға да, басқа ұлттардың өкілдеріне де орыс тілін. Енді түрік тілінде, Испания тілінде мен қосқым келеді. Жақында оларды да үйрете бастаймын. Бірақ мен бір өзім емес, менің командам бар. Менімен бірге 5 мұғалім жұмыс істейді. 2 қазақ тілі мұғалімі менімен бірге жұмыс істейді. Ағылшын тілі мұғалімдері де бар. Енді түрік тілі мұғалімі де бар. Бір өзім емес, бірақ менің методикам бар. Мен оларға үйретіп жүрмін, мұғалімдеріме. Сонда кез келген тілді үйрену үшін, яғни фундаментін үйрену үшін қанша уақыт алады кез келген тілге? Кез келген неге? Тілді үйрену үшін қанша уақыт кетеді? Фундамент. 1 жыл ішінде кез келген тілді үйренуге болады. Мысалы мен ағылшын тілін 1 жыл ішінде, өзбек тілін 1 жыл ішінде, кәріс тілін 1 жыл ішінде, енді қазақ тілін де 1 жыл ішінде негізі үйреніп алдым. Үйреніп алдым десем, меңгерген жоқ, меңгердім деп айта алмаймын. Мен әлі күнге дейін мен қазақ тілін меңгеріп алдым деп айта алмаймын. Мен үйреніп жүрмін оны, бірақ менде бастапқы негіздері қалыптасқан ішімде. Қазақ тіліне деген, өзбек тіліне, ағылшын тіліне деген, кәріс тіліне деген, енді түрік тіліне деген де, Испания тіліне. Жалпы айтқанда мен 30-дай тілді
тілдің грамматикаларын үйренгенмін. Иә. Олардың ішінде, олардың қатарына басқа түркі тілдері де жатады. Қарақалпақ тілі, башқұрт тілі, татар тілі, басқа тілдер. Европалық тілдері де жатады. Кішкентай болса да мен оларды білемін. Бірақ еркін сөйлей алмаймын оларда. Бірақ оларды теориялық тұрғыдан білемін. Қызығушылығым бар. Ал енді осы қазақ тілін үйрену барысында қандай қиындықтар болды? Ең қиын нәрсе қазақ тілді орта жетіспейді. Астана қаласында, Нұр Сұлтан қаласында. Себебі қазақтар бар. Нонсыз ғой. Негізі Қазақстанда қазақ тілді орта жетпейді. Қазақтардың өздері бізбен, өзге ұлттар өкілдерімен қазақша сөйлемейді, орысша сөйлейді. Себебі олар, сіздер ойлайсыздар, олар білмейді. Оларды құрметтеп, олардың тілдерінде сөйлейік. Яғни орыс тілінде сөйлейік. Дұрыс айтасыз. Деп айтасыздар. Сондықтан әлі күнге дейін қазақ тілі мәселесі бар. Сіз бізбен, басқа ұлт өкілдерімен, сіздер көбірек қазақ тілінде сөйлеулеріңізді мен ұсынамын. Біз жақсы сөйлемесек те, сіз бізге көмек сөйлеуіңіз керек. Бірақ сіз көмектеспейсіз. Сіз өздеріңіз өзге тілде сөйлейсіз. Сөйлей бересіз. Яғни орыс тілінде. Қазақша сөйлеңдер, қазақтар. Содан кейін оқыту ақпараты аз. Жақсы оқыту ақпараты аз. Қазақ тілін үйрететін. Негізі өзбек тілін үйрететін ақпарат одан да аз. Бірақ өзбектерге керек емес. Өзбек тілін үйретті. Олар білет, өздері білет болды. Бірақ, мысалы, мен кәріс тілін үйренен десе, өте көп. Кәріс тілін үйреткен ақпарат өте көп. Видео ақпарат, бейне ақпарат та бар, аудио ақпарат өте көп. Субтитр мен поддержкасы бәр бар. Мен ағылшын тілін вообще айтпаймын. Сіз білесіз, бәр бар ағылшын үйреніш. Дұрыс айтасыз. Ал енді осы кәріс тілін қай жасыңыздан бастап үйрене бастадыңыз? 27 болдым сол кезде. Үйрене бастағанда. 27 жасыңыздан бастап. Себебі нөлден бастадым десе, себебі жергілікті кәрістер кәрісін білмейді. Біз депортацияға ұшырап келген кәрістердің үшінші ұрпағынан боламыз. Үшінші ұрпағынан. Бірінші ұрпағы біздің ата-бабаларымыз, әжелеріміз, олар еркін тап-таза сөйлескен, кәрісше сөйлеген. Бірақ ол екінші ұрпақ, біздің ата-аналарымыз. Олар бәрін түсінеді, сөйлемейді. Уже менсін, кәрісін менсін. Олар менсін, себебі кәрісіне деген кәріштілік жоқ қой. Негізі жоқ қой. Себебі біз Өзбекстанда, Қазақстанда қандай не деген кәріштілік бар кәрісіне. Тек қана кәрістерге керек. Ал енді үшінші ұрпақта кәрістер, яғни немерелері, олардың немерелері, яғни бізге керек емес кәрісті. Біз даже оны, біз уже ау тілі деп санаймыз. Аудың тілі. Сонда бізге керек емес, сол кезде нағашы атамыз көп ұрысқан біз, өз немелері. Кәрісше сөйлеңдер. Бірақ біз қайдан білеміз? Егер ата-аналарымыз бізбен кәрісше сөйлемегендіктен, біз білмейміз кәрісше. Сондықтан мен енді қазақ тілінің мәселесін өте жақсы түсінемін. Егер ата-аналары, қазақ ата-аналары, өз қазақ балаларымен қазақша сөйлеспесе, олар орыс тілі болмайды, сонда. Орыс тілі болып кетеді. Себебі олардың балалары ата-аналарымен қазақша сөйлеспесе, олардың тілін, дамымаған тілін YouTube қалыптастырады. Олар YouTube'да, Google'да, YouTube'тың тілі
бірінші кезекте орысша болып шығады. Екінші болып ағылшынша болып шығады. Ал содан кейін ғана қазақ тілі шығады. Ал қазақ тілді ақпарат бар, аз ғой, сондықтан оны іздеп табу керек. Бірақ кішкене балалар іздемейді. Олар не шықса, соны көреді, соны тыңдайды. Сондықтан олар орыс тілді бала болып қалыптасады. Дұрыс айтасыз. Ал өзіңіздің де осындай әдістемелік кітаптарыңыз көп екен, иә? Қазақшаны ағылшын тілінде, қазақшаны орыс тілінде үйрету деген сияқты. Енді осы дәрігерге осындай тілге байланысты және де өзге тілдің методикасын осылай зерттеу және де сол туралы жазу қаншалықты қиын болды? Және де жаздыңыз ондай кітаптарды. Мен сізді сұрағыңызды дұрыс түсінген болсам, қаншалықты қиын болғанын да сұрайсыз маған. Оқуыма, жазуыма. Кітаптарыңыз бар. Менің кітабым, менің авторлық кітабым. Иә, сіздің авторлық. Әлі шыққан жоқ. Шығады. Жақында шығады. Жаңа шығады, да. Менен негізі қазақ тілін екінші тіл ретінде орыс тілді аудиторияға арналған кітап шығу керек менен. Содан кейін ағылшын тілін үйрететін қазақ тілді аудитория үшін кітапты де мен дайындап жатырмын, жазып жатырмын. Екі кітап шығу керек. Жақында шығады. Бірақ қазір кітабым жоқ. Шыққан кітап жоқ. Мен әдістемем бойынша негізі 1 сағат ішінде кез келген оқытушыға мұғалімге мен түсіндіре аламын. Қандай? Мысалы, қазақ тілін шет тілі ретінде, екінші тіл ретінде түсіндіру керек екенін. Мысалы, сіз айтасыз да, дождь идет, да, дегенде, қалай айтасыз дождь идет? Жаңбыр жауады дейсіз. Жаңбыр жауып тұр, жаңбыр жауып жатыр дейсіз. Отыр емес, жатыр, е. Бірақ, мысалы, ал орысша қалай болады? Дождь идет, да? Дождь идет деген. Идет деген, ол бару деген, келу деген. Яғни орыс тілінде жаңбыр бара жатыр. Түсінесіз ба? Жаңбыр бара жатыр. Жаңбыр келе жатыр. Келатыр, баратыр. Бірақ қазақ тілінде ол жауып жатыр. Бірақ орыс тілінде жау деген түсінік жоқ. Не то, что сөз жоқ, түсінік жоқ. Понимание жоқ. Сондықтан оларға жаңадан шет тілі ретінде түсіндіру керек оны. Мысалы, ал енді мен де әзілдеп айттым да, жаңбыр жауып отыр, тұр, жүр, жатыр. Мысалы, жату, отыру, тұру, жүру деген етістіктерді тіпті басқа жолмен түсіндіру керек. Мысалы, міне методикамның бір бөлігі болады. То есть түсіндіріп, осы қалып мысалы, мұғалімдер негізі олар үйретеді, жаттатады, е? Жаттатады. Бірақ жаттатқанша түсіндірген жөн. Себебі түсіндірсек, жақсы түсіндірсек, ол түсініп қалғандан кейін тілдің өзі миында қалыптаса бастайды. Қалыптасқан кейін ести алатын болады. Есті алса, аузына шығады. Сондықтан, мысалы, сіз оларға бізге қазақша сөйлеңдер десеңіз, ол кішкене ақымақтық болады. Себебі, мысалы, маған қазір, мен кәріспін, менің атам сол кезде айтқан, қарсы сөйледі. Ол орынды емес. Қайдан білемін? Миымда кәріс тілі жоқ. Миымда кәріс тілі қалыптаспаған. То есть ол қарсы сөйле деп берсе де, мен сөйле бастамаймын. То есть миымда кәріс тілін
қалыптастыру керек. Түсінесіз ба? Ал енді біз орыс тілі аудиториямызға енді қазақша сөйлеңдер десек, орыс тілі қазақстан, қазақша сөйлеңдер десек, қаншалықты көп десек те, деп айтсақ та, олар сөйлей бастамайды. Ал олар сөйлемесе, біз енді қалай айтамыз? Қалай қорытындыға келеміз? Олар менсінбейді. Олар жоқ, олар менсінбеуде емес мәселе. Олар түсінбейді. Түсінбейді. Сондықтан сөйлемейді. Олардың себебі біздің ортамызда кез келген орыслы қазақтар келеді. Жүгінеді. Бірақ олар сөйлес келеді олардың қазақша сөйлес келеді. Білмейді, түсінбейді, жылайды. Білмегендіктен. Білгісі келеді. Бірақ енді олар үшін қазақ тілі қиын тіл. Себебі бірінші тіл болып қалыптаспағандықтан миларында. Енді біз оларға көмектесуіміз керек. Ол біздің ғана емес, біз жалпы Қазақстанның қоғамдық жұмысымыз, борышымыз олар көмектесу тіл бойынша. Ал енді кейбіреулер айтады, 30 жыл болды, тәуелсіздік алғаннан кейін болды, 50 жыл өтсін. Егер көмектеспесек, ешкім көмектеспейді. Ал егер біз көмектесе бастасақ, бір жыл ішінде нормально, тиімді, эффективтік методикамен олардың бәрін сөйлеткізсек, бір жыл ішінде бәрі түсіне бастайды. Ал түсіне бастағаннан кейін, енді біз бір тілде бәрімізбен сөйлей алатын боламыз. Мысалы, айтады да, биліктерде, үкіметте, олар өздері орысша сөйлеседі, орысша бір-бірімен. Бірақ мен сондай дипломатияны түсінемін. Себебі орын ішінде орыс тілділер бар. Орыс тілді қазақтар да бар. Қазақша аз түсінетін, қазақша аз білетін. Енді дипломатия сақталсын деп, біз бәріміз түсінсін деп, бәрімізге түсінікті болсын деп, ортақ тілде сөйлесек, орысша, яғни қазақша емес. Егер қазақша сөйлесек, тек қана қазақтың білетіндер түсінеді. Ал қазақша сондықтан осындай дипломатия бір жақтан жаман, екінші жақтан ол дипломатия ғой. Сондықтан жалпы айтқанда Қазақстанда да біз орыс тіліне ауыстырамыз да, біздің сөйлейтін тілімізді орыс тіліне. Себебі дипломатия сақтау үшін. Бәрімізге түсінікті болсын деп. Себебі орыстың негізі, орыстың бәрі түсінеді. Қазақтардың бәрі түсінеді. Себебі орыс тілі халықаралық тілдерінің, үлкен тілдерінің бірі ғой. Сондықтан бәрі түсінеді орыс тілі. Бірақ енді қазақ тілін, ладно, орыс басқа ұлттардың өкілдері түгіл, тіпті орыс тілі қазақтар да түсінбейді да. Мысалы, сондықтан біз дипломатия сақтау үшін, дипломатия сақтала берсін деп, орыс тілінде сөйлесеміз бір-бірімізбен. Ол бір жақтан дипломатия, екінші жақтан ол тілге деген зиян келтіре береді қазақ тіліне. Иә, дұрыс айтасыз. Жаңағында енді сіздің айтқаныңыз өте орынды, иә, адамдарға түсіндіріп сол тілді. Бізде махаббат болу керек, сүйіспеншілік болу керек. Ішімізден шығатын махаббат. Біз кінәлағанша махаббатпен, сүйіспеншілік түсінумен оларды көмектесуіміз керек. Олар білмесе де, қазақ болса да, бола тұра қазақ олар. Ой, қазақ па, шала қазақ, орыс қу деп
айтпауымыз керек. болмайды, иә. Олар себебі мен өзімді мұғалім деп санамаймын. Мен әлі күнге дейін дәрігер болып санаймын. Дәрігер ретінде қараймын өзіме. Себебі мен оларға тілді білмейтін адамдарды науқас ретінде қараймын. Мысалы сізге мысалы сіз қай тілді білгіңіз келеді? Мысалы сіз қай тілді білгіңіз келеді? Мысалы ағылшын тілін. Сіз ағылшын тілін білмесеңіз, ағылшын тілі білмеуіңіз бойынша сіз науқас боласыз. Сізде, яғни ағылшын тілін білмеу деген ауру бар. Енді сізді науқас ретінде мен қабылдаймын, енді ем беруім керек. Енді сіз біліңіз деп, сіз үйреніңіз деп, меңгеріп алыңыз деп ем береміз. Түсінесіз ба? Сондықтан біз олар үшін дәрігер боламыз. Ал нағыз дәрігер тек қана махаббатпен емдейді. Емдеу керек, иә. Иә. Ну, это астарлы сөзбен айтқанда. Аллегориямен, иә? Аллегоричное высказывание дегендей. Солай. Так что ол тек қана бизнес ғана емес. Біз табыс табамыз, біз бизнес жасаймыз, орталығымыз, тегін емес. Бірақ арасында біз бізге Қазақстанға деген, қазақ тіліне деген үлесімізді қосамыз. Қазақты дамуына, болашақтағы дамуына, қазақ тілінің оны дамытып біздің жолымыз. Арқылы үйретесіздер ғой барлық тілді де. Дұрыс айтасыз, енді бүгінгі сұхбатыңызға үлкен рахмет. Тағы да енді осы тағы да қандай сұрақтарыңыз бар, құрметті көрермендер? Мысалы, кейбіреулер айтады, сен қазақ емессің ғой, сен қазақша білмейсің, мен сенен жақсы білемін қазақша. Әлбетте сіздер мен жақсы білесіздер қазақша, қазақсыздар ғой. Бірақ менде методикам бар, менде алгоритмдар бар. Осы алгоритм арқылы мен өзім тез арада кез келген тілді өзіме үйрете аламын. Сондықтан сіздерге де, то есть мен бірінші деңгейдегі қазақ тілін, ал содан кейін менімен бірге жұмыс істейтін, одан да жоғарырақ деңгейлерін үйретіп жүр. Жақсы, енді сіз жаңа айтып қалдыңыз ғой, маған атам кәрісше сөйлей деп айтты деп, иә? Мен ешқандай да оған бір айтпаған? Қажеттілік болған жоқ дедіңіз, иә, ол тілге деген. Қажеттілікті тудыру үшін сіз не үшін үйрендіңіз сонда кәріс тілін қазір? Қалай? Бірінші болып мен 20 жаста болған кезде ағылшын тілін нөлден бастадым. Бір жыл ішінде үйреніп алдым. Содан кейін мен ойландым, не үшін мен әлі күнге дейін мемлекеттік Өзбекстан мемлекетін білмеймін десем, содан кейін менсінбегендіктен үйрене алмағанмын дегенді түсіндім. Содан кейін өзбек тілін үйрене бастадым, үйрендім. Содан кейін мен қатты ойланып кеттім. Не үшін әлі күнге дейін мен ана тілімді білмеймін? Мен кәсіппін ғой. Мейлі мен Кореяда тумадым, туған жоқпын, өскен жоқпын, бірақ мен кәріспін ғой. Нағыз кәріспін. Сондықтан ішімде мен де кәріспін деген сана оянбаса, үйрену қиын болады. Сондықтан енді жергілікті, енді қазақтарға, қазақша білмейтін сөйлемейтін қазақтарға ояту керек оларды. Қалай саналарын жақсы сөзбен айтқанда, нағыз қазақсыңдар деп.
мысалы осы отандастар қорының негізгі мақсаты осы шетелдегі отандастарымызға, қандастарымызға осындай қолдау көрсету, және де біздің қазір онлайн қазақ тілі курстарымыз бар, және де сол елде әрбір елде офлайн курстарымыз да бар. Енді мысалы үшін Ресейде де қаншама қазақтар тұрады, Еуропа, Америка елдерінде де көптеген қазақтар тұрады. Бірақ та қазір енді онлайн біздің курсымызға, тегін курсқа қатысушылар саны енді әлдеқайда аз. Аз ба? Сол енді сіздің айтып отырғаныңыздай ғой, енді олар Еуропада тұрады, оларға қазақ тілінің қажеттілігі жоқ, енді сол жаңа сіз айтып отырғандай, оларға сол сендер қазақсыңдар, сендер өз ана тілдеріңді білу керексіңдер деген сияқты сондай бір насихат жүргізу керек сияқты шынында да. Мысалы біздің орталығымызда оқитындардың кейбіреулері шетелде тұрады. Америкада тұрады, Испанияда тұратындар бар, басқа елде де. Негізі олар қазақ тілін үйреніп жүргендер. Балалар, негізі балалар өздері сөйлегісі келмейді қазақша. Ол шетелде тұрады, қазақ тіліне деген қажеттілігі жоқ олардың. Бірақ ата-аналары оларға арнайы әкеледі балаларын бізге. Олар да білсін, мәдениетін ұмытпасын деп әкеледі балаларын біз өтіп жүрміз. Сондықтан балаларға не керек балаларға? Балаларға тек оңай болсын деп, ойын болсын деп. Все болды. Оларға мен қазақпын деген, кәріспін деген әлі қалыптаспаған санасында. Сондықтан ата-аналардың жұмысы, ата-аналарының еңбегі болуы керек. Себебі мысалы біздің мемлекетімізде қызық нәрсе болып тұрады. Ата-аналары тап-таза қазақша сөйлейтін ата-аналары өздерінің тап-таза орысша сөйлейтін балаларын әкеледі. Қызық, Мен сұрасам, сіз өздерінің балаларыңызбен қазақша сөйлеспейсіздер ма? Жоқ, біз жұмыстамыз, үйден келіп, потом тамақ пісіріп, уақыттарымыз жоқ. Сондықтан балаларымызға қолдарына гаджет беріп болды. Десек болды. Ал айттым ғой сізге, гаджеттен орыс тілі шығады. Ал орыс тілі ол күшті тіл, ол вирус сияқты кіріп кетеді тез кіріп кетеді мияларына. Сондықтан мен орыстың жаман деп айтқым келмейді, бірақ орыстың күші бар. Әрбір тілдің рухы, күші бар. Орыстың күші де бар, рухы да бар. Қазақ тілінің де рухы да бар, күші де бар. Бірақ қазақ тілді ақпарат аз ғой, гаджеттегі. Сондықтан олар орысша сөйлей бастайды. Дұрыс айтасыздар, сапалы контенттар. Мысалы үшін біз осы тіл достық көпірінде америкалықтар, тағы да өзге ұлт өкілдері қатысады, осыған таза қазақша білетін. Оларға неліктен қазақ тілін үйрендіңіздер, ең алғаш рет қайдан естідіңіздер дегенде осы музыканы айтады. Мен қазақша тілге ғашық болдым, одан үйренуді бастадым. Енді бір қызық оқиғада болып тұрғаны Димаш деген феномен, Димаштың арқасында кей шетелдіктер, қазақ еместер, шетелдіктер, Димашты қазақ, оның ана тілінде түсіну үшін үйрене бастайды қазақ тілін. Қызық, кейбіреу үйреніп жатыр, бізден сабақ алады. Қызық, керемет. Сондықтан Димаш сияқтыларды көбейтуіміз керек. То есть тек қана Қазақстанның ішінде танымал бола алатын қазақтарды да емес, бүкіл дүниеге танымал болуға бұл үшін күші барларды. Бар қазақтарды біз іздеп тауып дүниеге
танытуымыз керек. Таныту керек бізде. Иә, Иә. дұрыс. Енді қай тілді болмасын, мысалы үшін кәріс тілінде көп адамдар қазір үйренгісі келеді, Иә. әсіресе жастар. Иә. Себебі ең бірінші осы кей-попқа байланысты. Иә, кей-попқа байланысты. Дорамаларды көреді, одан кейін еліктейді соларға. Сол сияқты енді әрбір елдің тіліне қызығушылық ең сол елдің өнеріне, мәдениетіне басталады екен. Дұрыс. Білесіз бе, кейбіреулер айта береді, қай мемлекеттің экономикасы күшті болса, сол елдің тілі де дамиды. Бірақ біз білеміз, Қазақстан дамыған елдердің қатарына жатпайды әлі күнге дейін. Бірақ біз күтпейміз ғой. Біз сенеміз, бір күні біз дамып кетеміз. Өте күшті мемлекет боламыз. Бірақ тілімізді күткенше дәл қазір дамытуымыз керек. Себебі мен мысалы, кейбіреулер айтады, қазақтар ғана үйретсін қазақты. Егер қарасаңыздар, шетелдіктер, өзге ұлттардың өкілдері қазақша тек қана сөйлеумен ғана емес, енді үйретумен айналысатын болса, ол ненің белгісі болады? Қазақ тілінің мәртебесі көтерілуінің белгісі болады. То есть енді дәл қазір қазақ тілінің мәртебесі көтеріліп жатыр, артып жатыр. Енді мен сияқтыларды көбейту керек. Түсінесіз ба? Тек қана қазақтардың ішінен емес, өзге ұлттардың, егер мен сізге айтам, қасымда жүрген достарым, таныстарым бар да, олардың ішінде қазақтар да бар, орыс тілді қазақтар да бар, қазақ тілді қазақтар да бар. Орыс тілді қазақтар менің сүріп жүрген өмірімді көреді, қазақ тілін үйрене бастағандар да бар. Себебі енді мені сүріп жүрген өмірім оларға үлгі болды. Оларды намыстандырды. Сондықтан өзге ұлттарға одан да тезірек қазақ тілін үйретуіміз керек. Қаншалықты көп өзге ұлттардың өкілі қазақша сөйлей бастаса, соншалықты көп санасы әлі оянбаған қазақтарда оянып тұрып қазақ тілін үйрене бастайды. Тілге деген құрмет артады яғни. Иә. Дұрыс па? Мысалы, сол кезде, кеңес кезінде тек қана орыстар ғана емес, өзге ұлттарда орыс тілін күшті білген. Әлі күнге дейін білеміз да. Мен білем, сіз білесіз, мүмкін білетін шығарсыз. Басқалар да орыстар, даже қазақтарды қалай айтады, қазақ ұлтын. Қазақтар мынандай халық, орыстардан жақсы біледі орыс тілін. Себебі солай негізі. Қазақтар өте күшті сөйлейді орысша. Бірақ болашақтағы Қазақстан қалай болу керек? Бәріміз қазақша сөйлеуіміз керек. Сонда ғана нағыз рухани жаңғыру болады. Себебі рухани жаңғыру деген бір рухта болғанымыз. Бір рухта болуымыз үшін бір тілде бір-бірімізді түсінуіміз керек. Орыс тіл кетпесін, орыс тілді де қала берсін. Бірақ біз бір-бірімізді бір тілде түсінуіміз керек. Қазақ тілінде. Дұрыс айтасыз. Барлығымызды бірлестіретін. Бірақ бір бос сөзбен ғана емес, себебі өте көп адам сөйлейді. Қазақша сөйлеуіміз керек, қастерлеуіміз керек, құрметтеуіміз керек. Ол тек қана сөз, орындауымыз керек. Бірдеме, шынымен бірдеңе істеуіміз керек. Қазақ тілінің дамуына деген істерімізді, жұмыстарымызды, жобаларымызды бастау керек.
Иә. Көптеген жобалар асырылу керек. Иә, дұрыс айтасыз, Владислав мырза, бүгінгі біздің сұхбатымыз өте керемет өтті. Рахмет осылай келісіп сұхбатымызға өзіңіздің ой пікіріңізбен бөліскеніңіз үшін. Және де енді өз ұлт өкілі болсаңыз да, басқа елде туып өссеңіз де, осы қазақ тілінің жанашыры болып отырғаныңыз енді үлкен бір мақтанарлықтай нәрсе. Сізге алғысымыз шексіз. Әлі де байланыста боламыз деген үміттемін. Негізі мен бір сөзбен аяқтаймын. Негізі мен кейбіреулер айтады, не үшін қазақтарға деген махаббаттың өте күшті. Себебі біздің ата-бабаларымызды именно қазақ халқы Қазақстанда келген кезде, олар депортацияға ұшыраған кезде, қазақтар өз нандарын өз үйлеріне кіргізіп, қабылдап, кәріс халқын құтқарғандан кейін әлі күнге дейін біз бармыз. Дәл қазір сіз менімен қазір әңгімелесіп отырсыз. Себебі сіздердің ата-бабаларыңыздың арқасында мен бармын. Сондықтан неге қазақ халқына енді біз қолдамасқа, неге көмектемеске, неге көмек бермеске? Рахмет сізге. Иә. Сіздердің ісіңізге тек қана сәттілік тілейміз, табыс тілейміз. Иә. Рахмет актерлерге. Сіздерге үлкен сәттілік тілеймін. Жеке сізге табыс, ғұмырыңыз, ұзақ ғұмырыңызды, денсаулығыңызды күшті болсын деп тілеймін. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Иә.